Нарыққа қажет мамандар дайындалуы қажет. Алматыға арнайы іссапармен келген еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов осындай пікірде. Айтуынша, қысқа мерзімді оқыту бағдарламасынан өткен азаматтар кейін жұмысқа орналаса алмаса, оларды оқытып қажеті жоқ. Яғни жұмыс берушіге таңдау беріледі. Ал жас маман тәжірибе жинақтау үшін мемлекет тарапынан айлық алады. Жұмыс беруші болса, штаттан тыс қосымша жұмыс күшіне ие болады. Келесі жылдан біз өзгеріс енгіземіз. Мынау жұмыспен қамту орталығы оқытқан балаларымыз ол жұмыс берушінің сұранысымен болды. Себебі біздің индикатор 100% оқыған адам өзіне жұмыс тауып алады. Егер ондай болмаса, біздің бағдарламаға да, біздің жұмысымызға да халықтың тарапынан сенімділік болмайды. Ол екінші жағынан бюджет қаражатты да тиімді пайдалану. Сондықтан біз сондай ұстаным мен тапсырма бердім. Қазір еңбек бағдарламасы сондай өзгерістерін болады. Алматы қаласы жұмыспен қамту орталығының жұмысымен танысқан ведомство басшысы алдымен мемлекеттік бағдарламаның жүзеге асырылуына назар аударды. Қазір шаһарда аталмыш бағдарлама бойынша 7000-нан астам жұмыс беруші 55000-ға жуық бос жұмыс орнын ұсынған. Орталыққа жүгінген 11000 жұмыс ізденушінің 8000-ға жуығы тұрақты қызметке орналасқан. Айта кетейік, қазір Алматыдағы нақты жұмыс күші 986000 адамды құрап отыр.